Сәлеметсіңдер ме, қалайсыңдар? Бүгін 4-ші сыныптың 130-шы сабағын өтетін боламыз. Ал мен каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытып кетпеңдер. Бүгінгі тақырып еліктеу сөздер. 52-ші тапсырма, жұмбақты оқып, шешуін тап. Сымға асылып, жүр асығып. Дыз-дыз етіп жүрегі. Сымнан ұстап жүреді, өзіне адам мінеді. Ол не, ал кім біледі. Яғни бұл көлік түрі. Көлікті қандай түрлерін білесіңдер, қалай ойлайсың, ауа тазалығын сақтау үшін болашақта қандай көлік пайдаланылады, өзің қандай көлік ойлап табар едің дейді. Ең бірінші жұмбақтың жауабын табайық. Яғни сымға ілініп жүретін бізде қандай көлік түрі бар? Әрине, сым арқылы жүретін көлікті троллейбус дейді, яғни жұмбақтың жауабы троллейбус. Ал көлік түрлері көбе: жүк көлігі, автокөлік, жеңіл автокөлік, КАМАЗ, газель, кран, экскаватор, трактор, әуе көлігі деген сияқты осылай кете береді. Ал қазіргі таңда жаңа электромобильдер шығып жатыр, ол автокөліктер ауаға ешқандай зиянды қалдық шығармайды, тоқ қуатымен жүреді және үнемді тиімді көлік, яғни ауаны ластамайтын, табиғатқа зиянын аз келтіретін көліктерді, осындай көліктер болашақта болады деген үміттеміз. Ал ұшатын көліктер ойлап табу көбінің ойында жүрген нәрсе деп ойлаймын, арманы деп. Сол кезде яғни кептеліс мәселесі туындамай, қалдықтар көбеймесе де, және адамдарда жетер жеріне ертерек және тез жететін еді. Ал сендер болашақта қандай көліктер ойлап тапқыларың келеді? Өз ойларыңды осы жерде жазсаңдар болады. Келесі тапсырмаға көшеміз. Бізде келесі мақала жазу. Тірек сөздерді пайдаланып, болашақтағы көліктер тақырыбында мақала жаз дейді. Яғни бізде тірек сөздер берілген: болашақ, көлік, ұшатын көлікке, жаңалық, әуежай, кемежай, ұнатамын, саяхат, су көліктері. Яғни осы сөздерді пайдаланып, арнайы кішігірім мақала жазу керек. Ендеше біз мақаламызды, мысалымызды көрейік. Менің мақалам осындай болды. Болашақтағы көліктер. Көліктің қызметі адамдарды діттеген жеріне жеткізу. Болашақтағы көліктер табиғатқа зиянын келтірмей, адамдарды тез жеткізу керек. Сол үшін де болашақта ұшатын көліктер заманның басты жаңалығы болады деп ойлаймын. Ол көліктер пайда болса, елдегі әуежай, кемежайлар саны азаяды. Мен саяхаттағанды ұнатамын. Су және ұшатын көліктер саяхат үшін таптырмас көліктер деп ойлаймын деп те қоссаңдар болады. Келесі тапсырмаға көшеміз. Мәтінді оқып, еліктеуіш сөздерді тап. Оқушылар мектептің ауласына жиналды. Олар тауға саяхатқа бармақшы. Машине гүр-гүр етеді. Балалар машинеге отырысымен гүрілдеп зулай жөнелді. Қарамен жазылған сөздерді салыстырамыз. Қайсысы еліктеуіш сөз, қайсысы етістік екенін ажырат. Гүрілдеп сөзінің құрамына қарай талдап, түбір сөздің қай сөз таба екенін айт дейді. Яғни бізде гүр-гүр деген сөз бұл жерде әрине көрініп тұр, еліктеуіш сөз. Себебі машинаның дауысын есту арқылы сипаттап тұр. Ал гүрілдеп деген сөз не істеп деген сұраққа жауап береді. Бұл жерде етістікке айналып кетеді. Жалпы гүрілдеп деген сөздің түбірі гүр деген сөз, бұл еліктеу сөзге жатады екен. Келесі тапсырма шығармашылық үзіліс. Сөздермен жұмбақ құрастырып жаз дейді. Яғни ұйқастырып осы сөздерді жұмбақ құрастырып жазамыз. Жұмбақтың шешуі не? Жұмбақтан еліктеу сөзді тап дейді. Ол дара ма, күрделі ме дейді. Ал бұл сөздерден қандай жұмбақ құрастыруға болады? Бұл жерде еліктеуіш сөз сырт, яғни бұл бізде сағатты сипаттап тұр. Сол үшін сырт соғады, уақыт озады деген сөз жұмбақ құрасақ болады. Жауабы әрине сағат болады. Бұл жерде еліктеу сөз сырт, екі сөзден құралып тұр, қос сөз сияқты болып тұр. Сондықтан бұл күрделі еліктеу сөзге жатады. Келесі тапсырма ребустарды шеш. Ребустың шешуіндегі сөздер. Еліктеу сөздің қай түріне жататынын айт, оларды қатыстырып сөйлем құрап жаз дейді. Бізде бірінші суретте арба көрсетілген, сөзін қосқанда арбан деген сөз шығады. Екіншіде, яғни бізде қос сөздер көрсетілген, екі суреттерде бірдей. Сондықтан екінші суретте желп деген сөздер шығады екен. Бұлар күрделі бейнелеуіш сөздер болады. Себебі екі сөзден құралып тұр, бірдей.
Енді мысалға сөйлем құрайық, неге аюлар арбан-арбан етіп жүреді? Ана қыздың желп-желп етіп жүгіргенін қарашы. Яғни бұл сипаттама сөздерді біз көзбен көріп қана айта аламыз, яғни сипаттай аламыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Сабақтан бесік алуларыңа тілектеспін. Каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.